Саламатсыздар ма? Жоғары мектепте физиканы оқыту әдістемесі пәні бойынша 6-шы тақырып. Жоғары оқытуда оқу процесін ұйымдастыру нысандарын өткен сабақта бастадық, енді қазір жалғастыру. Және қарастыратын біз жерде де тағы екі сұрақ. Бірінші сұрақ мына қашықтан оқыту, қашықтықтан оқытудың үздік тәжірибелері біз өткен сабақта бастап қарастырдық. Bugün sabahta jalgastıramız. Yani ikinci sıramız oqtudun jellik atistiyan qarastıramız. Ötken sabahta listeringiz alıp ketek, qaşıqtan oqtu, onun üzdük tajiribelerini qarastırıp kettik. Qaşıqtan oqtu prosesi qamtamasız etu üçin dastürlü oqtu quraldarımen qatar мультимедиалық сүймелдеуі бар, мамандырлаған оқулықтар, электрондық оқулықтар, тренинг компьютерлік бағдарламалары, компьютер зертханалық практикумдары, бақылау, тестілеу бағдарламаларын, оқу, бейнефильмдерін, аудиожазбаларды, телекоммуникация байланыс арналары арқылы беруге арналған өзге де материалдарды қамтитын электрондық оқу әдістемелік кешендері пайдаланылады деп атап кеттік. Және де осы тақырып бойынша біздер қашықтан оқытудың дәстүрлі күндізгі және сырттай білім беру жүйесіне қарағанда бірнеше артықшылықтарын атап кеттік. Бұл міне 9 артықшылығын қарастырып кеттік. Алдарыңызға мен шығарып қойып отырмын, естеріңізге салыңыздар. 9 міне артықшылықтар алдарыңызда. Және де естеріңізге түссе, келесі қашықтан оқыту жүйесі келесі топтарға қажет. Бұл қандай жүйе, қандай топтарға керегін қарастырып кетейік. Жоғары және орта кәсіптік оқу орындарында күндізгі оқу мүмкіндігі жоқ ауылдық жерлердегі шағын қалалардағы орта мектептердің түлектері біліктілігін арттырғысы келетін әртүрлі деңгейдегі мамандар, азайып бара жатқан армия офицерлері, федералды жұмыспен қамту қызметінде есепте тұрған адамдар жұмыстан шығарылды және жұмыстан босатылды. Федералды деп отырғанымыз бұл республикалық ретінде қарастырылып отырған топтарды айтады. Және келесі топ қажет ететін топ бұл екінші білім алуға немесе қайта даярлаудан өтуге тілек білдірушілер. Қозғалыс еркіндігі шектеулі адамдар, мүмкіндігі шектеулі адамдар, психофизиологиялық немесе эмоционалды проблемалар бар мүгедектер оқиялады осы қашықтан оқыту жүйесі бойынша. Және тағы да бұған кіретін осы топқа айтарлықтай білімі бар және білім беру бағдарламасын қысқа мерзімде аяқтағысы келетін ең талантты студенттер. Бұған тағы да кіретін оқыту өндірістік қызметпен ұштастырғысы келетін студенттер. Талаптар етілетін білім беру ресурстарынан географиялық жағынан оқшауланған білім алушылар. Бұған тағы кіретіні жастық шағында аяқталған білім алмаған адамдар, колледжге немесе университетке түсуге дайындалып жатқан адамдар, жеке курстарға олқылықтарды жою мүмкіндігін табуға ұмтылатын тұлғалар, келесі мобильдік студенттер, шетелдік жұмысшылардың әскери немесе тұрақты қоныс аударатын отбасылардың балалары және өнермен, спортпен шұғылданатын және білім алуды тоқтатқысы келмейтін студенттерге осы міне қашықтан оқыту мүмкіндігі беріп отыр осы жүйесі. Қашықтан білім беру жүйесі
aşık bol tabladı. Yani barıq niyet bildirişlerge bilim beri mümkündükteri ısınadı. Mümkündükteri ısınadı. Bül jüye bir jağınan oğuşlardın bilim alıp kajetliliklerin kanağıttandırıqa mümkündük beredi. Al ikinci jağınan studentlerden boz uaktın toltırıdı kamtaması etip oturup, olardan ziyatkerlik және мәдени деңгейлерін арттыруға мүмкіндік береді. Оқу пәнін қашықтықтан оқытудың мақсаты мен мазмұны дәстүрлі оқыту кезіндегі білім беру процесінің тиісті компоненттеріне ерекшеленбейді. Олар мамандық бойынша білім беру стандартында көрсетілген және оқытудың кез келген нысанында бұған кіретіні күндізгі, кешкі, сырттай, қашықтықтан бірыңғай болып табылады. Шетелде қашықтықтан оқыту кеңінен таралуда. Сонымен Massachusetts технологиялық институты 2260 курс бойынша тегін оқытуды ұсынады. Алайда егер студент бұл несиелерді шынымен тапқан растағысы келсе, ол ақыл емтихан тапсыру керек. Студент сайтындағы ақпаратқа сәйкес, оның қызметін бүкіл әлем бойынша 175 миллион адам пайдаланады. Қашықтан білім беруді кеңінен қолданудың тағы бір мысалы Курсер білім беру платформасы. Барлығына ақсыз онлайн курстар ұсынады. Оның серіктестері әлемнің 120-дан астам жетекші университеттері мен ұйымдар. Міне Курсера білім беру платформасы бойынша қазіргі уақытта да осы курстарды ұсынып отыр. Платформа мыңнан астам түрлер курстар бойынша тегін оқытуды ұсынады. Бұл ретте қорытынды емтихан тапсыру және ақылы сертификат алу міндетті емес. Курсты таңдағаннан кейін студентке оқу материалын бөлімдері дәйекті түрде беріледі. Бірінші бөлімде оқығаннан кейін ол тексеріледі. Егер студенттің қандай да бір тұжырымдаманы меңгерген анықталса, оларға түсініктеме беріледі. Студент материалды оқиды, содан кейін қайтадан тестілеуден өтеді. Тест тапсырғаннан кейін, немесе бақылау жұмысы, ол оқу материалының жаңа бөлігін алады. Курстарды ұйымдастырудың ерекшелігі студенттерге басқа студенттердің жұмыстары туралы бағалауға және пікір білдіруге мүмкіндік береді. Жұмысты өзара бағалау технологиясын қолданады. Көптеген зерттеулер көрсеткендей, осы әдісті қолдану нәтижесінде оқушы өз жұмысын дәл бағалайды және басқа студенттердің жұмысын бағалауды құнды тәжірибе алады. Қарастыратымыз келесі оқытудың желілік әдістері. Желілік оқыту дегеніміз бұл білім беру қызметін жүзеге асыратын бірнеше ұйымының қажетті болған жағдайды ғылым, мәдениет, спорт ұйымдарын және оқытудың оқу және өндірістік практикаларды және желілік өзара іс-қимылды ұйымдастыру арқылы тиісті білім беру бағдарламасын көзделген оқу қызметіне өзге де түрлерін жүзеге асыру үшін қажетті ресурстары бар өзге де ұйымдарды тарата отырып, білім беру бағдарламасын бірлесіп іске асыруы. Білім беру бағдарламаның іске асырудың желілік нысандарын қолданудың негізгі мақсаты білім беру сапасын арттыру болып табылады. Өткені, оқытудың осы түріне қатысатын ұйымдардың зияткерлік білім беру және материалдық техникалық ресурстары біріктіріледі. Бұл ұйымдарды барлығы білім
бир кызмет жүзөгө асырууга тийиштүү лицензиялар болуу тийиш. Билим берүү багдарламаларын ске асыруудун желилик нысандары билим берүү кызметин жүзөгө асыратын уюмдардын келисими боюнча немесе карамагында билим берүү мекемелери бар бийлик органдарынын шешими боюнча жүзөгө асырылат. Билим берүү багдарламаларын ске асыруудун желилик нысандарын жүзөгө асыруу кезинде уюмдардын өз ара ıs kıymılın tertibi men şartları bola olardı arasında şartı aykındaladı. Bilim beru bağdırlaması memlekettik bilim beru standartı negizinde azirlenedi jäne onu jellik özara ıs kıymılğa katsatın barlıq uyumdar biriktirledi. Biriktirdi. Jäne berilip otırmız osı ders boyunca berilip otırgan ädebiyatı tüsünüp otırmız jäne de kelesi suraktarga jawap beriñizdi ısınamın. Aldarıñızda mine 3 surak. Sonumen sabağımızda aяктайбыз. Sağ bolıñızdar.